Көкжалдың соңғы дауысы радио пьеса. Оспан Батыр Исламұлының рухына арналады. Авторы және режиссері Қуаныш Ілиясұлы. Батыр, жаудың беті қайтты. Шеріктер қой шағырылды. Ел аман бекен. Дін аман. Қашқан жауды сарбаздар өкшелей соққылап кетті. Қашқан жауға қатын бей. Кері қайтсын. Көшті бәйтік қаптыққа тез жеткізейік. Абыз Асан бабам ай. Жер үйгіз деп, ертісті көргенде, мына шіркіннің баласы тойдым деп қарап отырмас. Сыйырдың мүйізі, кәпірдің құлағы көрініп тұрған жер екен. Түбінде кәпірден жылайдау деп, бекер айтпапсың ауы. Алтай, сен күйікке, көз жасқа жаралған жер екенсің ауы. Халқымның тілі, діні жоғалмасын деген, ұлы Мұраттың жолында сені жат қолына тастап кетіп барам. Кеш Алтай, кешір мен анертес. Сені жат қолынан құтқарып алар күн туарына сенемін. Көкжал батырмай, туған жерді жаттың табанына тастап кету мағанда оңай соғып тұрған жоқ. Баяғыда Алтайға ел қондырған ер Жәнібек бабамыз көшкен елге өр Алтайдың суы тентек, ағыны қатты, қан көп төгілер жер ау. Байыздап көшіп, байырқалап қоныңдар депті, деушеді үлкендір. Ит жастанғанның ұйқысы келмейді дегендей, жел маза бермес ағаштың күнін кештік. Енді міне ел іргесі сөгілді. Үріккен елді сәтке болса, жан сауғалата тұрып, қайырыла шауып, Алтайды азат етейік. Менің ойымда осы, бәйті қапты қоныс болудан қалды. Баркүлде қазір тыныш емес. Алды жар. Арты соқпақ мынау елді, сағуысын бабаларымыздың күлтеккен борықты жұрты шүлен тауға бастай. Елін көші қаңырап жерін қалды, асқарасу айдың көл белін қалды, омырауын қартана жаспен жұлы, қарай-қарай мекенге көзім. Өр Алтайдан үдіре көшіп, бәйтік қаптық бар көлді басып, құлан жортпас құла дүздерден өтіп, жыла қонақтаған көш, жаумен жағаласа жүріп, Чинхайға да жетті. Күдік пен үміттің арасында күйзелген елдің күйісі кетті. Ел бастаған ерлердің, әсіресе ел қорғаны Оспан Батырдың алдында ел мен жер тағдыры дейтін, қайқы қылыштай үлкен сұрау жатты. Адамның қанын ішкен бейбақ жерде, ақырған қақарлы аспанда не күнә? Күнә болса, мына біз де, адам да. Анталаған жалмауыз жау қаршынымды қырықты. Алмас қылыш кетілді. Бірақ бұлар қазақтың тасқа ұрған сайын жетілетін алмас қылыш екенін әлі білген жоқ. Батыр, мына Шинхайдың қанамбар тауының бөктері малға жайлы көрінеді. Осы арада аз уақыт болса да кереге жайсақ деген ойым бар. Жоқ, болмайды. Көшті қайта Гансинге қарай түзеңдер. Қалтун тауында
қайыз деген көл бар. Сонда барып, еш ийіп алғанымыз оң. Ассалаумағалейкім, батыр. Уағалейкім үссәлем. Ақ сөйлі. Батыр Қалибек ауылынан бала Ғамза мен Қалибектің ұлы Қасен келіп тұр. Кірсін. Ассалаумағалейкім, батыр. Ауыл аймағыңыз, ел жұртыңыз тегіс аман ба? Уағалейкім үссәлем. Сізге Қалибек кәкімнің сәлемін әкеп тұрмыз. Жазған хаты да бар еді. Ал, оқып жіберсін. Тыңдап көрелік. Ал, Қасен, оқып жібер. Құрметті Ошың батыр, өзіңіз білесіз, Есімхан бастаған ерлер Қалел тәжінің ауылында қонып жатқан, Көктоғай ауданының әкім Қытайның басын кесіп алудан басталған шаймақ көтерілісі, Ардалтайдың алқабын ғана емес, тұтас іле Тарбағатайдағы қарға тамырлы қазақты түгел оятты. Өзіңізде сол арыстан азаматтардың қасынан табылып, толарсақтан қан кештіңіз. Іледе Әкбар Сейт бастаған батырлар жауға қасқайып қарсы шапса, мен де ерен қабырғаның елін бастап, халықты сүліктей сорған зұлым үкіметке қарсы оқ атып, азаттыққа ұмтылған қазақтардың үмітін үрледім. Алайда Сталин мен Маузудың өзара ымыраға келгеннен кейін Қытай билігі Шинжаңда қанды жаныштау жүргізіп, қазақ көтерілісшілерінің жағдайы қиындай түсті. Сонымен біз шегіне соғысып елді көкілік дарасынан асырып, Такла Маканды кесіп өтіп, Бұланайды басып Үндістан шекарасына да таядық. Жау жан жақтан қыса түсті. Енді самсаған сары қолмен тіресуге қауқарымыз жетпесі анық. Сондықтан елді бастап Пакистан Ладақ арқылы Түркияға кетейік. Түркияға жетсек, Маканнан арқылы Америкамен жалғасуға мүмкіндік туады. Құрметпен Қалибек Хакім. Қамза қарағым, кеше Жәнім ханның дәлелханы да осын айтып алдыма келіпті. Қалибекке менен сәлем айтты. Четел асып көшем десе, көші байсалды болсын. Ал мен елімді, жерімді жат қолына тастап кет алмаймын. Осы арада күш жинап алып, қампезер жаумен қайта соғысам. Алтайды азат етпей, жаным жай таппас. Туған жерді тастап, тозған елді шұбыртып жетіп барғанда, жатта бізді жарылқай қоймас. Қалибектің сеніп бара жатқан жыртық жартыға ғазы, елге қанша қорған болар дейсен. Азуын айға білеген, Мәкенанның да өз тағдыры не боларын бір Алла біледі. Оның үстіне мен де ұзаққа бармаспын. Түсімде ақбоз атқа мінеп, көктөбенің үстіндегі ақбоз үйге түсіп жатырма. Өзекті жанға бір өлім ғой. Дәм тұзым таусылғанша, осы жерде жаумен жағаласқаным жағаласқан. Артымда қалған елім бар. Жан сауғалап жалғыз кетпейім. Осы сәлемімді Қалибекке жеткіз. Айтайын ошын, айтайын. Айтайын сәлеміңізді. Алайда қаптаған қалың қолға шылдың боғындай пытыраған аз қазақтың шамасы жете қояр ма екен? Көшті Гималай тауынан бір ғасырсақ қайтеді. Батыр, әлі де ойланыңыз. Батырау, олардың да ойлағаны бар шығар. Маған салсаңыз да солардың ойын құптар едім. Әй қапас, маған тойған жер емес, туған жер керек. Өзге ел емес, өскен ел керек. Жәнібек бабаның Алтайға жаққан отын өшірсем, онда кім болғаным? Сол асыл топырақты кәпірлерге таптата алмайым. Қара суық түспей, елді қайызға қондырайық. Бір 1951 жылдың жазында Оспан ауылының көші Гәнсу өлкесінің Хайыз сахарасына өздік создық жетіп кереге жайды. Ауылды Хайыз сахарасының ақ жауыны қарсы алды. Ugh!
жарықтық аспанның бір жерде есіліп кеткен бе? Сіберлеп алды қой. Сәрсен отын, су тесек, жылы суда шалмадық қой. Осы да күн болды ма? Құдайдың басқа салғанын қарыш. Бүйтіп көрген күнің құрысын. Қатын, басымыз заман, бауырымыз бүтін отырған. Осы күнге де шүкір десеңші. Бұл күнге де зар боласың әлі. Қайран Алтай. Ертістің суын еміренші. Өр Алтайдың жұпар ауасын жұтарғын қайта келеме деші. Жайлауды жау, қыстауды қар басты ғой. Көз жасы мен көрістен жау қашпайды. Тұтас елге қайрат керек. Егілгенді қой енді. Ошың батыр, Нұрғожай батыр келді. Ассалау мағалейкім. Уағалейкім үссәләм. Қане-қане төрлет. Сені қайыш жел айдап әкелді. Аузыңа Қалибек пен Солтан Шәріп түкіріп жібермеген болар. Қанды көйлек жолдасым. Базынан орынды. Бірақ мынау көзсіз ерлік қылатын кез емес. Мұнда енді тұрудың қажеті жоқ. Мүбәдә жау басып қалса, жарып шыға алмайсың. Бізге қосылу үшін алдыңда үш өткел тұр. Мақай өткелі, Тәйжінұр өткелі, Қажырау өткелі. Атқа қон, батырым, енді кешігесің. Осыны өтініп келдім өзіңнен. Ниетіңе Алла разы болсын. Мен өрсінен безіп, үйірін тастай қашқан жабайғырдың күнін кеше алмаймын. Қашам, көшем деу, шарасы аздың сөзі. Алтайдан алыстап, ақ мекенен мәңгі адасу, оңай дейсің бе? Бабалар шоқпарын қаңғып қорғаған мекен, жасайтын жерің, жататын көрің емес бе? Ал онда сендерге ақ жол. Аталай тауының басынан Асқар Алтайға бір көз саларсың. Сол кезде мен көрінер мекен. ...1951 жылдың ақпан айы. Хайыз сақарасынан ескен ызғырық сүйектен өтеді. Бір кездегі адам толақ ордалар арысы шәһит болып, қаңырап бос тұр. Ат жалында асышып, нар үстінде ұйықтаған, саңғұдыққа құлаған, бәріне де шыдаған, сақараның бейуаз құланындай халықта тағы бір ауыр күндер күтіп тұрды. Осы жыл анасы қайтыс болған Оспан батырдың жүрегі жаралы, ел тағдырына көңілі көп деді. Алла берген бөрілерім, маған еріп жастай қан кешіп, саптаяқтан ас ішіп, сабынан қарауыл қарап келесіңдер. Қашан бел шешіп көсілер күн боларын, бір Алла ғана біледі. Мынау ел ерлеріне сеніп отыр. Әке, сақтық керек. Қапы қалмайық. Балам, өлімге сақтық себеп болмайды. Жаным әке, Шердиманның айтып отырғанның жаны бар. Кәпірлер тыныш жатқан жоқ сияқты. Ел ішінде осылай қалың әскер аттанды деген сөз бар. Мені Құдай ұстап бермесе, Қытай ұстай алмайды. Жаз шыға Алтайға көш түзейміз. Қазірше ел іргесі бүлінбесін. Түн, ел шырт ұйқыда. Оспан батыр алағызып ұйықтай алмады. Көз ілініп кеткені сол еді, қасиетті торғай тәулие
түсіне кіріп аян берді. Қайлы-қайлы заман болар, Алтайдың қарағайын шортаншалар. Кім білсін, тәңір қолдап аман болар, кім білсін, елің ауып далаң қалар. Арасанда аян көргім сарала күз, болады аспан бұлтты даладамыз. Қорғасын құмбоп борап ауылыңа, төбеңнен темір шортан салады ауыз. Ақ боз ат, ақ боз атың жан серігің, алқынбай бірге басқан қан шерігін. Қарашы, тоқымдығы қар шерігін, кәпірлер аттандырды бәр шерігін. Қиындау ақ боз атқа, ал сенігің. Жан серік атап соққан тауылына, төрт аяғы ойнаған бауырына, жарап тұр жорық жауға баруыңа. Жалғыз ақ жанарында жастабы тұр, әттең ай зар жолды екен, жұлдыз түскен сауырына. Субханалла, жаратушы жаппар ием, өзің жар бола көр. Жау келді, жау, жау, ауылды жау жапты. Аттан, аттан, жау келді, жау. Оспан қашса ақ боз атпен қашады, сол ақ аттың артынан қалмауы керек. Оспанды кім ұстаса соған үлкен сыйлық барын ұмытпаңдар. Ләтіп сияқты жансыздар арқылы Оспан ауылының жағдайынан толық хабар тапқан жау, Жердиман бастаған жігіттер аңға кеткен сәттен пайдаланып, Қайыз көлінің жағасында бейғам отырған ауылды таң ата басып алды. Атаңа нәлет жау, көрей нәуселенді. Құдайым, алдырар күні жаздырар деп, азаматтардың бәрі жоқта басқан. Тәйт, жылама қатын. Қытайдың шиіп орбай шерігін жаңа көрген жоқсын ғой. Балалар ғие бол. Атау, атау, қойда баладзи. Мен алдыма мүмкісі басын бола ма? Жылама, жылама. Айналайын. Атан сені әлақ бәсіреңе мүмкізіп ойнады. Өй, қатын, мен қоршауды бұзып шығып соғыс салайын. Нәби мен... Жердиман да келіп қалар. Оспан қашып кетті, тез болыңдар, тез қуыңдар, тез тез, әне кетті, тез ұстаңдар, айырылып қалмаңдар, тез болыңдар. Осымен Паула, көй жүйта, көй, осымен Паула, көй, көйден, көйден. Бұл даланың көк жалы бізден қорқып қашып бара жатқан жоқ. Қаша соқсым жер қаптырмақшы, абайлаңдар, артынан қалмаңдар. Қалмаңдар, көрін өзіп қалмайық. Жануарым, ақбозым, Ардалтайдан кеткелі, ауыр күндер кешкелі, менің ұйқым қанбады, сенің терің кетпеді. Алдың тайғақ, артың жау, көкірегің алқындау, қалтырайды қайыз көл, қанан бар мен қалтын тау. Елім мынау қаралы, жасқа толы жанары, Жауға шапсам қылышым, бет күстасам қалқаным. Әттең қапас жаралы. Жол барысым жаралы, күнің өтіп барады. Баяғыдай арын жоқ, баяғыдай қарым жоқ. Сенен де дәурен өтіп тау, менен де дәурен өтіп тау. Тағдырымыз біреді, таған тозы кетіп тау. Алдырар күні жаздырар деген. Қалт еткенді қалт жібермейтін, мына көк темірдің де от алмай қалғанын қарашы. Ай, қағат деген ай. Ақбоз аты қайыз көлінің мұзына тайып жығылған, Оспан батырдың мылтығы да от алмай қалды. Қаптаған жауға жалғыз қанжарымен қарсы ұшты.
Қой, кейін, кел ғане. Ой, сұрай. Кел ғане. Мәссіған. Мақтап байламдар, мақтап байламдар. Енді, енді құтылып қайтып жүрмесің. Енді құтылып қайтып жүрмесің. Ә, даланың көк шолақ қасқыры. Хақпанға түстің бе қыры? Қасқырдың қақпанға түскені жеңілгені емес. Мана тоң мойынды көп бұлжыратпай, ауылына қарай алып жүріңдер. Қытай әскерлері қолаяғы байлаулы Оспан батырда түйеге сарпастап байлап тастады. Жеңісіне марсиған топ сес көрсеткендей ауыл сыртынан жана өтті. Осы кезде Оспанның батыр қызы Пәнсия әкесін көріп жылап жіберді. Әке, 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 жерге түспе соқ қайда, артыңыздан ерге топ қайда. Мұна құрбақалар құлағыңыз қойнақтады ау, қайтейін. Тәйтары, өшір үніңді. Мұна дұспаныма көрсетпе көз жасыңды. Оқ отсыз, ер топсыз қалса, құрбақаның күні тумай қайтушы еді. Мені Қытай мықтылығынан ұстаған жоқ. Құдайдың бұйрығымен ұстады. Алла бұйырды. Байлап алды. Мен өкінбеймін. Қайт енді. Жылау дәрменсіздік. Буынды босатпаса бекітпейді. Көз жастарыңды көл қылғанша, естеріңді жиып, ертеңдеріңді ойлаңдар. Бастарыңдағы ауыр күн менімен кессін. Оспан батырды қайыздан дүн қуанға алып жүрді. Ешкімге дес бермеген даланың қос көкжалы, Оспан Исламұлы мен қапас Тіркешұлы түйе үстінде байлаулы келе жатты. Аз күннің алдында ортан жілігінен оқ тиген қапас батыр ауыр жаралы еді. Әй ошым, ішім күйіп барады. Қолға тір түскенің ай. Жауға атар бір тал оқыңды өзіңе қимадың ба? Әй қапас, жаның қиналып келе жатқанын білем. Шапсам қылышым, тоссам қалқаным болдың. Сен болмағанда бұл күнге жетер ме мәлде жетпес пе? Сен жаралы жатпағанда мен қолды болмайтын да шығармын. Бәрін бір Алла біледі. Жауға атар оғыңды өзіңе ату ерлік емес. Қапелімде өлім таңдау ездік. Жоқ батырым, менің айтпағым бұл емес. Арланбасыңа, мына сар кістер сарыйдау. Соған өкініп келе жатырмын. Қанды көйлек серігім, Алланың салғанына көнейік. Батырым, енді саған серік бола алмайтын сияқтымын. Жарақат кеудемді кеулеп барады. Дәмтізім таусылар жақ, таяп қалғандай. Өмірге өр болып келдің, өр болып әт. Әй, Латып, мұна екі банды не айтып келеді? Әкеуін тезірек алып жүріңдір. Дүн Хуанға келгенде қапас батыр қайтыс болды.
Оспан Батыр дүрімжіге жедел жеткізді. Сұрақ тергеу жұмысы басталып кетті. Тергеуді сол кездегі Шинжан өлкелік үкіметтің Қазақтан шыққан жаңа мәнсаптылары атқарды. Банды Оспанды алып кіріңдер. Сұрақ тәртіп бойынша болады. Аты жөнің кім? Мені танымай ұстаған болдыңдар ғой. Бұл тергеу тәртібі. Әліңді біліп, артыңды бағып сөйле, ақымақ. Сен неге кедейдің қамқоры қызыл өкіметке оқ атасың? Қаптаған қалың шүршітті, кім түсіне қарап айырыпты дейсің? Кім менің далама көз сұғын қадап, тіліме, діліме, дініме тиіссе, тыныш жатқан жұртымның мазасын алып, халқымды жәбірлесе, бітіспес жауым солла. Ей, банда, әліңді біліп, аузыңды бағып сөйле. Өй, жетесіз, бұл кәпірлер өз етіңді өз майыңа қуырып отырғанын сезсең еді. Сен бізге ақыл айтпай-ақ қой, одан да қанды басыңның қамын ойла. Тарбосаға тас есікте тұрып есікке өлдеп сөйлеуің қара өзінің. Бүйтіп батырсынғаныңа болайын. Батыр болсаң біздің қолымызға неге түстің, а? Ер жаңылып қолға түседі, құс жаңылып торға түседі. Менің қайда қолға түскенім сенің ерлігің емес. Құдайдың әмірі ғой. Ел жұрттан бұлап талап алған алтын күмістеріңді қайда тықтың? Алтын күміс жинайтын қатын емеспін. Менің байлығым асқар тауым мен сайын далам. Өлім алдында тұрсың. Бағынып кешірім сұрасаң, қылмысыңды мойындасаң, тірі қалуыңнан үміт бар. Тіпті атақ абырой мәнсәп берілуі де мүмкін. Ондай арзан атақ, сасық мәнсәп. Қанышқыш қарамасаға оқсайтын мына сендерге мәнсұқ. Мен өз жолымды таңдап болған адаммын. Ой, көпірдің сідігі. Тарт тіліңді, қайда тұрғаныңды біл. Таңдауың өлім болса, атыласың. Әкетіңдер мынаны. Бір 1951 жылы 29 сәуір Оспан Батырды ату алаңына қарай алып жүрді. Батырдың бұл 52 жасқа келген кез еді. Сабаз ер, ауыр кісенді елең құрлы көрмей, адымдай басып ой кешіп келеді. Ұмытайын, мұнар басқан неге түнді? Түнгіран ұйқымды төрт бөлетінді. Ақыттай ғұламамды көгендігін, Халелдей харысымды шынжырлаған. Бұл кәпірдің ең үлкен заңын бұзып, зынданында қартайғым келетінді. Білмеймін, аз адам ба, бәр адам ба? Жиналған қала қалқы жазалаңға. Қалқымның да жүрегін кемірдің ау, тат кісел жілігімді қажаған. Сұрақшы, екі ай болды мазамды алды. Көрмеген жалғыз талоқ жазам қалды. Ұлысы сырласымдай елім қалды. Бөрісі құрдасымдай далам қалды. Менен сәлем, Ардалтай ағайынға. Жем болмасын түбінде қарайуға. Күйігім Асқар Алтай бір шөкім бол. Жау алмай қалып қойдау самайыңда. Соңғы рет дәрет алып, намаз оқып, сақалымды самалға тарайын да, ажал көзім адымдап барайын да, өлейін, өлім қасқақ қарайын да. Жеңер ел, ол кезделден алыс қалам, жайымды арым айтар. Табыстағам. Жауымның арасында мен атқызған. Қандасым күліп тұрды. Намыстанам. Дайындал! Атыңдар! Сақа бұлдай ол.
қаптаған жау дізесін бүк тұра алмаған Оспанда жалғыз тал марыш жалмады. Батырдың қазасы өмірден де биік өлім бар екенін дәлелдеп кетті. Батырдың кіндік қаны тамып қуанған топырақ, батыр ұлының қанын жұтып тағы да сорлап жатты. Қытай компартиясымен келісім бойынша Оспан Исламұлының сүйегі Алтай аймағы Көктоғай ауданы Күрт ауылындағы туған жеріне апарылды. Бір тауды апарып, бір таудың қасына жерлеген ел екі тауымен мәңгілік биікте қалды. Сіздердің тыңдағандарыңыз Көкжалдың соңғы дауысы радио пьесасы. Авторы және режиссері Қуаныш Ілиясұлы. Композиторы Мейрамбек Алтай. Музыкалық редакторы Халық Ризабек. Монтаж жасаған Қуаныш Ілиясұлы. Жауапты редакторы Қалиақбар Үсемханұлы. Басты рөлдерде Оспан Батыр, Уахит Зарыққанұлы, Қапас Батыр, Ырғынбек Меденұлы, Оспанның әйелі Жайна Ғинаятқызы, тергеуші Жұмабек Әлімханұлы, Нұрғожай Батыр, Улар Машан, Хамза Қалиақпар Үсемханұлы, Оспанның қызы Майра Жайтымбекқызы. Қосымша рөлдерде Жайна Ғинаятқызы, Ырғынбек Меденұлы, Қалиақпар Үсемханұлы, Қуаныш Ілиясұлы, Күнгей Қуаныш қызы. Түсініктемен оқыған Жұмабек Әлімханұлы. Алталаш мәдениеті білім серіктестігі жасап ұсынды. Айран заман кек қалды. Ата жаудан алынбаған қынаққа қылыш қалдау қайран. Өсиетім